Астаналық жастар аса ауыр дерттерді алдын ала анықтайтын құрылғы жасап шығармақ. Жоба авторларының айтуынша, ол шағын электрондық білезік түрінде болады. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылған стартап Уикенд Астана шарасында инновациялық құрылғы көпшілікке таныстырылды. Стартап Уикенд Астана – бұл медицина, білім, жалпы қала тұрғындарының өмір сүруін жақсартуға арналған жобаларды анықтайтын және оны іске асыруға мүмкіндік алатын алаң. Кезекті рет ұйымдастырылған шараға 41 командадан өтініш түсіпті. Бұл Астана қаласының әкімдігі және Астана Innovation қолға алып өткізіліп жатқан шара. Әрине бірқатар компанияларда демеушілік танытты. Біздің тараптан технологиялық тұрғыдан шешімді қажет ететін бағыттар көрсетілді. Жеңімпаз деп танылған топтар үшін 1 миллион теңге қаржылай сыйақы қарастырылған. Оған қоса Назарбаев университетінде өзі ұсынған жобаны сынақтан өткізу үшін зертханалық алаң беріледі. Байқауға қатысушылардың бәрі дерлік жастар. Олардың идеялары сан алуан. Мәселен, Әлкей Аманжолов адамға алдын ала диагноз қоюға қабілетті электронды білезік жасамақ ниетте. Это такой проект, который... Медицинада деректерді жинау қоры бар, бірақ ол қарапайым тілмен айтқанда архив сияқты. Мен ойлай келе оған нейронды жүйені қосып болуы мүмкін ауруларды алдын ала анықтай алатындығымызды түсіндім. Құрылғы қолға тағылып, электронды түрде адамның жүрек қағысы қан мен зәріне талдау жасайды. Кейін нәтиже бұрынғы деректермен салыстырылып, адамға диагноз қойылады. Айта кетейік, бұған дейінде осындай 5 байқау ұйымдастырылды. Оған 150 команда қатысқан болатын. Бүгінде үздік деп танылған 5 жоба пилоттық түрде іске асырылуда. Ердәулет Байдулаев, Дәурен Жұрқабаев, қорытынды жаңалықтар.